Армысыздар, құрметті оқушылар мен студенттер. Мен Жанайдар Мусин атындағы Көкшетау жоғары қазақ педагогикалық колледжінің алғашқы әскери және технологиялық дайындық пәнінің оқытушысы запастағы аға лейтенант Мұхатаев Мейірбек Шарипович. Бүгінгі сіздермен жүздесіп отырған себебім алғашқы әскери және технологиялық дайындықтан бейне сабақ өткізу. Бүгінгі бейне сабағымыздың тақырыбы: Калашников автоматын, қол пулеметін атуға дайындау. Сабақтың типі: қайталау, таныстыру. Сабақтың түрі: әңгімелеу, талдау сабағы. Сабақтың басты мақсаттары: бірінші, калашник автоматынан, қол пулеметінен ату кезінде пайда болатын кідірістер туралы жеткізу және оны қалай жоюдың жолдарымен таныстыру. Екінші, калашник автоматын, қол пулеметін атуға дайындалу тәсілдерін меңгерту. Үшінші, әрбір болашақ сарбаздың, отан қорғаушының, Қазақстан Республикасы азаматы мен азаматшаның Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің қару-жарағына деген қызығушылығын ояту. Бірінші оқу сұрағымыз: автоматты, пулеметті тексеріп қарау. Автоматтың, пулеметтің атуға жарамдылығын, тазалығын, майдың сапасын тексеру және автоматты атысқа дайындау үшін автоматты және пулеметті керек жарақтарды және оқжатарды тексеріп қарау жұмыстары жүргізіледі. Жауынгерлер мен сержанттар автоматты немесе пулеметті күн сайын сабаққа шығар алдында, күзетке түсер алдында, ұрыс жағдайында күніне бірнеше рет жауынгерлік міндетті орындау алдында, тазалау кезінде тексеру керек. Автоматтың немесе пулеметтің оқжатарлары мен керек жарақтарының ақаулары дер кезінде жойылып отыру керек. Автоматтың немесе пулеметтің қалыпты жағдайын бұзатын негізгі ақаулары мыналар болып табылады. Бірінші, қарауыл майысқанда немесе соғылғанда, бір жағына төменге немесе жоғарыға қарай орнынан жылжығанда, оқтар қарауыл ұшының орнына қарама қарсы жаққа ауытқиды. Екінші, көздеу тақтайшасы майысқанда немесе қисайғанда, оқтар көздеу тақтайшасы қырының кесігі ауысу жағына ауытқиды. Келесі ақау: ұңғы майысқанда, оқтар ұңғының ауыз жағындағы қайырма жағына ауытқиды. Және төртіншісі, ұңғы арнасының қажалуы, ойық өрістері бұрыштарының дөңгелену мен тозуы, көздеу тақтайша, қарауыл, дүм тербетілуі. Мұның барлығы оқ шашырауын көбейтеді. Жауынгерлер мен сержанттардың автоматты немесе пулеметті тексеріп қарау тәртібі. Күнделікті қарау кезінде автоматтың немесе пулеметтің барлық бөліктерінің болуына көз жеткізу керек. Оған қоса, сыртқы бөліктерінде таттың, балшықтың, сондай ақ майысу, сызат түскен және механизмдерінің қалыпты жұмысын бұзуы мүмкін басқа да зақымдардың болуын, сүмбінің бекітілуін, беріктігін тексеру. Және де автоматтың майлану жағдайын, белдігінің, қару-жарақтарының, оқжатардың, олар салынатын сөмкелердің болуын тексеріп отыру қажет. Сабаққа шығар, күзетке түсер алдында және тазалау кезінде күнделікті тексеруден басқа көздеуіш пен қарауылдың жарамдылығы мен ұңғы арнасы тексеріледі. Қарауыл көздеуішінің жарамдылығын тексеру кезінде көздеу тақташасы қырындағы кесікте шалыстардың болмауына, қамытшаның көздеуіш тақташасында жаттық жылжуына және белгіленген жағдайда ілгішпен сенімді бекітілуіне, серіппенің көздеуіш тақташасын сенімді ұстауына, көздеуіштің бүгіліп қалмауына және табанда нық тұруына, табандағы белгілердің негізіндегі белгілермен сәйкес келуіне көз жеткізіп отыру керек. Бөліктер мен механизмдер жұмысының дұрыстығын тексеру реті. Біріншісі, ауыстырғышты АВ жағдайына қойып, бекітпе жақтауын кері шегінге дейін тартып, қайта жабу керек. Бұл кезде бекітпенің жақтауы алдыңғы жағдайға қайта оралып келуі керек. Бекітпе жақтауын қайта артқа қарай тартып, ағытқыш ілмекті басып, бекітпе жақтауын сабынан ұстап тұрып қайта жіберу. Бекітпе жақтауы алдыңғы жағдайына жақындағанда сырт еткен дыбыс естілу керек. Шүріппе соққышқа соғылады.
Келесі. Ауыстырғышты ОВ жағдайына қойып, ағытқыш ілмекті басып, бекітпе жақтауын кері шегіне дейін тартып, ағытқыш ілмекті жібермей тұрып, бекітпе жақтауын жіберу керек. Ағытқыш ілмекті босатқанда шүріппе ұрыстық қайырмаға қойылады. Бұдан соң автоматты сақтандырғышқа қояды, ағытқыш ілмекті басады. Автоматты сақтандырғыштан алып ағытқыш ілмекті басқанда шүріппе соққышқа соғылады. Автоматты немесе пулеметті тазалау кезінде оның темір бөліктерінде май су, ал ағаш бөліктерінде жарылу мен соғылу болмауына көз жеткізу керек. Керек жарақтарды қарау кезінде олардың болуы мен жарамдылығын тексеріп отыру керек. Сүмбі, сүрткіш және тазалағышты тексеру үшін алдымен олардың майыспағандықтарына көз жеткізу. Пеналда жарылу, жаншылу, майысу болмауы керек. Майлағышта жарылулар мен тесіктер болмауы керек. Бұрауыш жүзі жаншылмаған, шығарғыш майыспаған болуы керек. Қаққыш бүгілмеген, оқжатар мен бұрама сұқпа жарылған, ұрылған, майысқан болмауына көз жеткізу керек. Оқсауыттар оқжатар саңылауында жеңіл қозғалуы керек. Бұрама сұқпа оқжатардың жоғарғы бөлігіне еркін киілуі, мұнда өткізгіш бүгілмелері оқжатар мойнындағы тиісті саңылауға еніп отыруы қажет. Және де соңғы айтып кететініміз, автоматты пулеметті қарау кезінде табылған ақаулар туралы өз командирлеріне дереу хабарлау керек. Ұрыстық оқсауыттарды немесе патрондарды қарау. Ұрыстық оқсауытты атыс алдында, күзетке түсу кезінде және командир бұйрығы бойынша тексеріледі. Оқсауытты қарау кезінде оқсауыттарда тат басқан және майысқан жерлерінің болмауына, оқтың оқсауыт аузында берік тұруына, капсульде жасыл қақтың болмауы, капсульдің оқсауыт түбінің бетінен шығып тұрмауы, ұрыс оқсауыттарының арасында жаттығу оқсауыттарының болмауы тексеріледі. Барлық бүлінген оқсауыттар қоймаға тапсырылуы керек. Егер оқсауыттарда шаң басқан, ластанған, жасыл қақ немесе тот тұрған болса, оларды құрғақ шүберекпен сүртіп алу керек. Оқсауыттарды майлы шүберекпен сүртуге, сондай-ақ оқжатарды көп майланған оқсауыттармен жарақтауға тыйым салынады. Осымен бірінші оқу сұрағымыз аяқталды, екінші оқу сұрағы. Автоматты немесе пулеметті атысқа дайындау және пайда болатын кідірістерді қарастыру. Автоматты немесе пулеметті атысқа дайындау оның атыс кезінде тоқтаусыз жұмыс істеуін қамтамасыз ету үшін жүргізіледі. Автомат немесе пулемет атысқа бөлімше командирінің басшылығымен дайындалады. Қаруды атуға дайындау кезінде бөлшектенген түрде қарап, тазалап майлау. Оған қоса жиналған түрде қарауға болады және оқжатарды қарауы қажет. Тікелей атыс алдында оңғы арнасы құрғатылып сүртіледі. Егер автомат немесе пулемет ұзақ уақыт аязда болған болса, оны оқтау алдында оқжатардың ағытқан қалпында бекітпе жақтауын қолмен ілгері кейін бірнеше рет қозғап алу керек. Автоматта немесе пулеметтің ату кезіндегі кідірістер және оларды жою әдістері. Қарудың бөліктері мен механизмдерін дұрыс қарап күтсе, ол ұзақ уақыт сенімді де кідіріссіз жұмыс істейді. Алайда механизмдердің ластануы, бөліктердің тозуы және ұқыпсыз ұсталуы оқсауыттардың жарамсыздық салдарынан атыс кезінде кідірістер пайда болуы мүмкін. Енді біздің қарастыратын басты кідірістеріміз. Бірінші кідіріс пайда болатын кідіріс ол оқсауыттың берілмеуі. Бекітпе алдыңғы жағдайда бірақ атыс болмады, оқтықта оқ жоқ. Осы кідірістің себебі. Бірінші себебі оқжатардың ластануы немесе ақаулығы. Екіншісі оқжатар ілгішінің ақаулығы болуы мүмкін. Кідірісті жою әдісі. Автоматты немесе пулеметті қайта оқтап, атысты жалғастыру. Кідіріс қайталанғанда оқжатарды алмастыру. Оқжатардың бекітпесі ақаулы болса, автоматты жөндеу шеберханасына жіберу. Енді қарастыратымыз екінші кідіріс түрі. Оқсауыттың кептелуі. Оқсауыт оғы мен оңғының оқталатын бөлігіне тірелген, жылжымалы бөліктер ортаңғы жағдайда тоқтаған. Оның себебі оқжатардың ақаулығы. Кідірісті жою әдісі. Бекітпе жақтауын тұтқасынан ұстап тұрып,
кептелген оқсауытты алып тастап, атысты жалғастыру. Кідіріс қайталанса, оқжатарды ауыстырып тастау қажет. Келесі кідіріс. Атылмай қалу. Бекітпе алдыңғы жағдайда оқсауыт оқтықта шүріппе босатылған атыс болмады. Оның бірнеше себебі болуы мүмкін. Біріншісі, оқсауыттың жарамсыздығы. Екіншісі, соққыштық немесе соққыш ағытқыш механизмінің ақаулығы, ластануы, майдың қатып қалуы және тағы да басқа. Үшінші себебі соққыштың бекітпеде кептеліп қалуы. Бұл кідірістің жою әдісі. Автоматты қайта оқтап, атысты жалғастыру. Кідіріс қайталанса, соққыш пен соққыш ағытқыш механизмді қарап тазалау, бұзылған тозған болса, автомат жөндеу шеберханасына жіберіледі. Соққыш бекітпеден ажыратылып, бекітпедегі соққыш астындағы саңылау тазаланады. Келесі кідірістің түрі оқсауыттың алынбай қалуы. Оқсауыт оқтықта кезекті оқсауыт оған оғымен тірелген жылжымалы бөліктер ортаңғы жағдайда тоқтаған. Бұның себептері екеу болады. Біріншісі, оқсауыт лас немесе оқтық ластанған. Екіншісі, лақтырғыштың немесе оның серіппесінің ластануы не ақаулығы. Бұл кідірістің жою әдістері. Бекітпе жақтауының тұтқасын кері тартып, оны артқа жағдайда ұстай тұрып, оқжатарды бөлшектеп, тірелген оқсауытты алып шығу. Бекітпе немесе сүмбімен оқсауыт оқтықтан шығарылады. Кідіріс қайталанса, оқсауыт пен оқтық тазалануы керек. Лақтырғышты қарап, тастан тазартып, атысты жалғастыру. Лақтырғыш ақаулы болғанда автомат жөндеу шеберханасына жіберілуі мүмкін. Және тағы да соңғы екеуін қарастыратын болсақ, келесі кідірісіміз оқсауыттың шағылыстырылмауы. Оқсауыт ұңғы қорабынан лақтырылмай, сонда бекітпенің алдында қалған немесе бекітпе арқылы қайтадан оқтыққа жіберілген. Басты екі себебі болуы мүмкін. Біріншісі, екелуші бөліктердің газ жолдарының немесе оқтықтың ластануы. Екіншісі, лақтырғыштың ластануы мен ақаулығы. Бұл кідірістің жою әдісі. Бекітпе жақтауының тұтқасын кері тарту, оқсауытты лақтырып, атысты жалғастыру. Кідіріс қайталанатын болса, газ жолдарын, екелуші бөліктерді және оқтықты тазалау, екелуші бөліктерді майлау. Лақтырғыш ақаулы болса, автоматты жөндеу шеберханасына жіберу. Және соңғы кідіріс бекітпе жағдайының алдыңғы жағдайға жетпеуі. Басты себебі қайтарма серіппе сынған болуы мүмкін. Бұл кідірістің жою әдісі серіппені алмастыру. Ұрыс жағдайында серіппенің алдыңғы бөлігін жарақталған ұшымен артқа бұрап, атысты жалғастыру. Сонымен екінші оқу сұрағымыз қарастыру аяқталды. Өздігімен жұмыс жасауға арналған тапсырмалар реті. Бірінші, материалды толық түсініп жазып алу. Екіншісі, кідірістер таблицасын зерттеу. Және үшінші, қоса беріліп отырған сілтемелерге сәйкес қосымша бейне сабақ пен бейне роликтерді қарау. Назар қойып, бейне сабақты қарағандарыңызға көптен көп рахмет. Сау болыңыздар оқушылар мен студенттер.